Шымкент әкімдігінің ашық есік шарасы қала басшысының нағыз бас ауруына айналды. Күні бойы әкімнің қабылдауында боламыз деп үміттенген бір топ әйел Ерлан Айтахановтың алдына кіре алмай пұшайман болды. Күн ұзаққа текке отырғанына ызаланған 20 шақты әйел ғимараттан шығудан бас тартып, әкімдік ішінде қонып шыққан. Баспана мәселесімен келіп, тәулік бойы есік күзеткендердің жанайқайы туралы Бек Әбиев толығырақ. Бұл әйелдер таңертеңнен қала әкімі Ерлан Айтахановтың қабылдауына кіреміз деп кіре алмай қалды. Ашық есік шарасын ұйымдастырған әкімдікке адам көп келіп, 30-дан аса адам кіріп үлгермепті. Басым көпшілігі баспана мәселесімен келгендер. Пәтер жалдап тұратын олар жағдайы жоқ екенін айтып, мемлекеттен үй сұрауға дәмелі болған. 1-ші қаңтарға дейін жаңа тұрып атқан пәтерімді босатуым керек. Менің қасымда үй бар. ЖКХ алып қойған үкіметтің үйінде бос тұр. Соны сұрауға келгем. Азанда 9-да келгем. Үйді мүгедек балдарын тастап, қазір жаңа сағат 10-ға жақын әкім қабылдаймыз, қабылдаймыз деп қабылдамай шығып кетті. Сонда біз кімбіз? Мәселесін шешіп тастамаса да тыңдауға басшы түгілі қоршы шықпаған соң 20 шақты әйел кетпеуге бекінді. Әкімдік қызметкерлері мен полицейлердің ғимаратты босату туралы өтінішіне құлақ аспақ түгілі ашуға булыққан олар кіреберістегі диван креслоларды жатуға ыңғайлап, әкім қабылдағанша орнымыздан қозғалмаймыз деп шарт қойды. Тіпті әкімнің қарамай да кетіп қалғанына ызаланған кейбіреуі айғайға басты. Он сам отсюда вышел, крыса! Біз уже есік тақылатып тақылаттаңдар деп шығады, қарайды сендерден, кіргізеді деді. Мына кіргізді, мына! Шымкенттің бас ғимаратындағы жағдай шиеленіскен сайын полицейлер көбейіп, тіпті жарықты да сөндіріп тастады. Әрекеттерінен түк шықпаған соң түнделетіп талап еткен Ерлан Айтахановтың орнына орынбасары келді. Әбден ашуланған әйелдерге басу айтып, тіпті үйлеріне барып қиын жағдайларында көретін болды. Ал баспана мәселесін келесі жылы шешеміз деп уәдені үйіп төкті. Биылша біздің енді үйгізерін беретін үйлеріміз жоқ. Дегенмен де 2020 жылға көп балаларға салынатқан үйлер өте көп. Енді жылға тұрғын үймен қамтамасыз етіледі. Бұл енді былай айтқанда кезегіне қарап, кезегі келген азаматтарға біз үйлерін береміз көп балаларға. Әйелдердің беталысынан қорықты ма, жоқ әлде бос уақыты пайда болды ма, Ерлан Айтаханов оларды тек тәулік өткен соң ғана қабылдады. Бірақ тілшілерді кіргізген жоқ. Әкім қабылдауында болған әйелдердің айтуынша, пәтер кезегі келгенше пәтер ақына көтеретін демеушіз деп көрмек екен. Ал оған дейін көппалалы аналарға азық түлік отын мен көміріне дейін көмек беретін болыпты. Бек Әбиев, Евгений Сергеенко, КТК, Шымкент.